Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Достар, бізде бүгін өте қызықты челлендж. Көріп тұрсыздар мына жерде, неге байланысты екенін. Әрине, ақшаға байланысты. Достар, ең бірінші видеоны көрмес бұрын біздің каналға подписаться етіп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Достар, енді бүгін бізде видеода Әбілмансұр. Эльмира. Ақнар. Сымбат. Сымбат. Достар, біздің челлендждің аты «Түтікпен кім ақшаны көп жинайды». Яғни біздің челленджіміз үш раундтан тұрады. Әр раунд бір-бір минуттан. Сол бір минут біткенше мына таймер қоямыз, қазір көрсетеміз. Былай қылып деп өстіп жинаймыз. Өте қиын екен, жаңа жаттық, жаттықтық. Бірақ өте қиын, сосын ақшаның да иісі ана қолқаңды біртүрлі біртүрлі қылады екен, дәмі жаман, короче. Енді, достар, давайте біз челленджімізді бастайық. Таймерімізді қоямыз, мен қазір көрсетейін сіздерге. Мінекей, бір минутқа қойып қойдық, достар. Қазір старт деп бастаған уақытта таймерді қосамыз да, тездетіп ақшаны жинауға кірісеміз. Сіздер қолдап кетіңіздер бізді. Ал, достар, мінекей таймер, кеттік. Ай, мынау жинай алмайды ғой. Мынау жинай алмады. Ана келді ғой. Не қылып қоясың? Достар, мінекей, бір минутқа толды біздікі. Бәрін жинап алыппыз. Ал кімде ең азы? Менде. Ал міне, мынау ақ менде. Давайте, достар, көздеріңізше санайық, кімде. Әбілман. Сіздікі басып үлгермей қалдыңыз алып. Давай, кеттік. Әбілмансұр, сана. Бірінші 10 мыңдығынан баста. 30 мың. Мұрнның бәрі жыбырлайды жіберіп. 60 мың, 90 мың. Тез, тез, дауысың қатты шығар. 110 мың, 20 мың. 121 мың, достар. 121 мың. Ал кеттік, менікін санайық, ә? Аз менікі. 10, 20, 30, 45, 55. Достар, менде 55 ақпын жинаппын, шүкір. Бірақ, достар, қазір үш раундтағы сумманы қосамыз. Давай, Ақнұрдікін көрейік. Ақнұрдікі көп. Ақнұрмен жалғыз өзі жинады мына жерде, сіз екеуміз таласып жинадық. Давай, санайық. Әке, мен санайын ба? Тез, тез, тез. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 135. 135. Тұра. Міне. 140, 144 500. 144 500 жинапты. Молодец. Давай, Сымбаттікін тез тез санап жіберейік. Екі, үш, төрт, бес, 63 500. Сіздікінен көп. Ең азы мен ғой, достар. Бірақ. Бірінші орында Ақнұр. Жаттап алыңдар, соңында қосамыз барлығын. 140. 4500. 143 мың. Иә, 144 мың. 144 500, жүз. 121 500, а, 121 мың, 121. 121 бес. 144 5, 63, 63 500, менікі 50 қанша болды? 55 000, ровно 55 000. 55 000, достар. Мен өзімдікін жаттап алдым, 55 000. Менікі 121 000. 500 бар. А, 500 жоқ қой, қарасаңшы. А, 121-дің өзі ма? Иә. 144-те 5, 63-те 5, иә? Достар, мені қолдаңыздар, менде Жоқ, мені қолдаңыздар. Достар, бізде екінші раунд, Мені екінші раундқа дайындаламыз. Достар, бізде екінші раунд. Екінші раунд, таймер тұр, қазір басамын. Бізді міндетті түрде қолдап, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Подписканы ұмытпаңыздар, достар, біздің каналды қолдаңыздар. Міндетті түрде сіздерден мен лайк, коммент күтемін, достар. Ал давайте басамын. Бір, екі, үш. Вала. Ай, тартылмайды. Мынау не мынау? Ойға. Уа, алмай қалдым дымда. Ең көбі менікі тағы. Бұл жол вообще аз болып қалды, достар. Ақнұр вообще көп. Мынаны қараңыздар. Ой, 42 ақ мың, достар. Санаудың да қажеті жоқ сияқты. Әбден санамыз. Алдында 54 мың болдым ба мен? 55. 55 000 ровно болды. 55-тің 121 000. 144-те 5, 63-те 5 пе еді Сымбаттікі? Иә. Сондай еді енді. Е, кім санайды бірінші? Э, мама. А давай, Әбілмансұр, санашы, тез, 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 тез. Тез, тез, тез. 40 000, 44 000. Күніне осындай ақша ұстаймын. 47. 47 Әбілмансұрда, сонымен 121 ме еді? Иә. 168 болды общий екі раундта. Менікі 54 па? 55 000 болды. А, 55 болды. Қазір 42, 97 общий. Мам, кім санайды? Санасаңызшы, апай, өзіңіз. Басаңызшы, тез, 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 тез. Санамын. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 130, 135. 135, 140, Ей, мынау бар ғой, тездетші балам. 140, 145, 147. Мама, алдында 144, 147, 200, 144, 147 де 5, а, 144 де 5, 5 пе еді? Біріншіде. Иә, иә, иә. 4500, иә? Енді 147. 291 500. Оны есептеп тұрамын. 291 500 Ақнұрдікі. Ойба. Алдында Сымбаттікі 63 пе еді? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Е, мама, мама. 58, 63. Ана жаңа бір ақшаны 58, қосып атты. 63. Иә. 58, 58, 63, 121 500. Жаңа Әбілмансұр бір оның 121 500 общий Сымбаттікі. 120, ой, бәрібір ол есептеліп кеткен нәрсе ғой. 121 500 общий, 290, 291 500, менікі 97, Әбілмансұрдікі 100, қанша дедік? Ойланып тұрған жоқ. Мынауың қанша? 47 мың. 47. 168 мың. Точно? Иә, 168 мың. Ең соңында келе жатқан мен ғой, достар. Обидно ше, достар. Қолдап отырыңыздар біздің каналды. Ал давай, достар, бізде алда келе жатқан Ақнұр, Әбілмансұр, Сымбат, ең соңында мен. Ал, достар, бізде үшінші раунд. Ал, достар, бізде уа, мынау ше. Қойсай, и так мен жай жиналып қалып жатырмын. Тұрып тұр. Достар, бізде үшінші раунд. Кеттік, таймер басамын. Ей, басталды ма, не? Басталған жоқ. Тұра тұр. Ну. Ай. Менікін алып қойдыңыз, алып тұрған. Кет бар, айтса. 1000 теңге алып таста, саналмайды. Әке, теңге алып таста. Хитрые бәрі. Өзім аз аз жинап қойдым. Баба, мен деп айттым мен. Тағы да аз ақ, достар. Баба, мен бүйтіп. Мама, ақшасын алып кеткен сол алдында тұр ғой. Тартып алдыңдар бәрін. Тұрмаймын мен қастарында, шетінде тұрамын. Ал, достар, бізде үшінші раундты, мінекей, ақшаларымызды жинадық. Барлығын есептейміз. Әбілмансұр, тез ақшаңды. Ұмытып қалған жоқсыңдар ғой суммаларын, иә? 168 мың. 168, 97, 291. Сымбаттікі қанша ол? 100. 101 бәлемін. 101 бәле мың дей саламыз ба? Давай. Сымбат, қорғын ақша беріп шығарыпсың маған. Давай, сана. 115 мың. Ей, қой. 115 мың. 115 па? Точно, иә, иначе. Әкел. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 115 екен. 115 мың, Мелжан деппін ғой. Әбілмансұрда 115 екен. Үшінші раундта менікі шашырап жүр ғой, әрқайсысына қарап ақша сұрап тұрғанда. Давай, тимеші. Мен ақшамды. 500. Неше? Там түсінбей қалдым. Санаған жоқпын. Бір, екі, үш, төрт, бес. 55 мың, достар. Жаңа 97 еді, енді 55, 120, а жоқ, 5. 97, 55, 152, Мен есептеп. 152 мың, достар, менікі. Ой. Общий үш раундта жинағаным 152 мың. Шүкір болғанда деймін. Общийіңді есептеп тұр. Ең көп, ең көп. Точно. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 115, бір, екі, үш, төрт, 124 500. 124 500 есепте, Әбілмансұрдікін, Ақнұрдікін. 20 басында қанша болды? 200. 40. 240. Жоқ. Әй, 80, 291-ден, 291 500 болды. 291 500 болды мынада. Енді мынаумен. Қанша мынау? Бір, екі, үш, Мынау қанша төрт, мынау? бес, алты, жеті, 71, екі, үш, төрт, бес, 85, 86, 87, 88 500, достар. Енді қазір общийін шығаратын боламыз. Достар, мінекей, үш раундтағы жинаған ақшамызды есептедік. Әбілмансұрдікі 283 мың. Үш раундта 283, менікі 152 мың. 400. 4. 15 мың, 415 мың. 415 мың. Ақнұрдікі 415 мың, рекорд. Аха, 207 мың Сымбаттікі. Сонда, достар, бірінші орында Ақнұр, екінші орында Әбілмансұр, үшінші орында Сымбат және де мен төртінші Бір орын. Орын жоқ па, төрт деген ба? Жоқ. Лузер. Іште 152 мың менікі общий. Достар, Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесіде бұдан да қызықты видеолар шығады. Біздің каналымызды бақылап отырыңыздар, уведомление, колокольчик басып қойыңыздар. Әр видеомыз шыққан сайын сізге уведомление келіп тұрады, достар. Ал енді біздің видеомыз соңына жетті. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.